Саламатсыздар ма, студенттер. Өткен сабақта біздер сақталатын процедуралар және триггерлер тақырыбындағы дәрісімізді бастаған болатынбыз. Бүгін сол дәрістің жалғасы. Жалпы жоспар бойынша қарастырылатын мәселелер, сақталатын процедуралар, триггерлер, курсордың қолданылуы, қателер туралы хабарламалар. Алдыңғы дәрісте біздер жалпы сақталатын процедура ұғымына тоқталдық. Оның қалай құрылатындық жөнінде және мәліметтер қорымен жұмыс жасау барысында қалай қолданылатындығында толық тоқталып өткен болатынбыз. Енді бүгін екінші ұғымға тоқталамыз, ол бізде триггерлер деп аталады. Триггерлер ол кестеден мәліметтерді қосқанда, жойғанда, өзгерткенде автоматты түрде іске қосылатын, сақталатын процедуралардың арнайы классы болып табылады. Жалпы қолданылатын барлық триггерлерді үш категорияға бөліп қарастырамыз. Бірінші – қосу триггерлері, екінші – жаңарту триггерлері және үшінші – өшіру триггерлері. Триггерлер айтып өткеніміздей сақталатын процедуралардың бір түрі, бірақ оның сақталатын процедурадан айырмашылығы триггерлердің орындалуы SQL операторын шақыру нәтижесінде емес, мәліметтер қорына өзгерістер енгізетін мәліметтерді басқару операторларының бірінің орындалу кезінде орындалады. Яғни DML операторларын орындау барысында біз триггерлерді қолдана аламыз. Триггерлер мәліметтер қорындағы мәліметтердің сілтемелік тұтастығын қамтамасыз ету үшін пайдаланылады. Жалпы триггерлерді қолданған кезде бұның пайдалы жақтарымен қатар тиімсіз тұстары да болуы мүмкін. Сондықтан триггерлерді қолданғанда өте абай болу керек. Яғни, мысалы, триггерлерді қолданған кезде кейбір жағдайларда кестедегі мәліметтерді толық жойып алу сияқты күтпеген сондай жағдайлар орын алуы мүмкін. Сондықтан триггерлерді тек қана мәліметтер қорын құрушы адам дайындайды. Және программалау барысында қолданылады. Триггерлерді құру үшін create trigger оператор қолданылады. Мына жерде жазылу синтаксисі көрсетілген. Яғни бұл жерде бірнеше параметрлері бар. Мысалы, trigger name деп отырғанымыз, мына жердегі ол триггердің атауын білдіреді. Одан кейін trigger time конструкциясы триггердің орындалу уақытын көрсетеді. Және ол екі мәнді қабылдауы мүмкін. Trigger time, before және after. Before деп отырғанымыз триггердің әрекеттері кестені өзгерту операциясына дейін орындалатын жағдайда қолданамыз. After конструкциясын мәнін триггердің әрекеттері кестені өзгерту операциясынан кейін орындалатын жағдайда қолданамыз. Жалпы триггерлерді уақытша кестемен немесе ұсыныспен байланыстыруға болмайды. Тек қана негізгі кестемен қана байланыстырамыз. Яғни мына жерде on қызметші сөзінен кейін кестенің аты көрсетіледі. Table name. Trigger event деген конструкция жаңағы синтаксистен көріп отырғандарыңыздай. Бұл конструкция триггер қандай оқиғаға әрекет жасайтындығын көрсетеді және ол мынадай үш мәнді қабылдайды. Insert, update және delete. Бұл жерде сіздер алдыңғы SQL тақырыбын өткен кезден білесіздер. Insert инструкциясы кестеге жаңа жазба қосу оқиғасына байланысты, update кесте жазбаларын жаңарту оқиғасына байланысты, delete кесте жазбаларын жою оқиғасына байланысты. Яғни триггерлер негізінен осы үш операцияларды орындау үшін қолданылады. Триггерлерді жою үшін drop trigger командасын қолданамыз. Мына жерде триггер атауы көрсетіледі. Курсордың қолданылуы. Курсор деп отырғанымыз бұл ерекше SQL объектісі бағдарламаларда және сақталатын процедураларда қолданылады. Курсор сұраныстардың нәтижелік кестелердің әрбір жолын циклда қарастыруға мүмкіндік береді. Курсормен жұмыс істеу файлдармен жұмыс жасауға ұқсас болып келеді. Мысалы, алдымен курсорды ашу, одан кейін мәліметтерді оқу және соңында жабу.
курсормен жұмыс жасау алгоритмін келесі түрде көрсетуге болады. Бірінші declare курсор for инструкциясы, курсордың аты бұл жерде сұраныспен байланысады. Яғни курсордың атауы көрсетіледі және сұраныс атауы көрсетіледі. Open курсормен байланысқан сұранысты орындайды және нәтижелік кестенің бірінші жазбасының басына курсорды орналастырады. Келесі fetch курсорды келесі жазбаға орналастырады және нәтижелік кестедегі жазбалар таусылғанша орындалады. Бұл операция циклда жүзеге асырылады. Close нәтижелік кестеге қатынау тоқтатылады, яғни кесте мен курсор арасындағы байланыс жойылады. Қателер туралы хабарламалар. Мәліметтер қорын өңдеу барысында әртүрлі қателер кездесуі мүмкін. Мысалы, ол қателер қолданушы тарапынан болуы мүмкін, немесе тікелей осы мәліметтер қорымен жұмыс жасап отырған программист тарапынан да болуы мүмкін. Қолданушы тарапынан болатын қателер, мысалы, қандай да бір формаларға мәліметтерді енгізу барысында қолданушы қате жіберуі мүмкін. Немесе осы программаны құрушы, яғни операторларды жазып отырған адамда кейбір жағдайда қателер жіберуі мүмкін. Қандай қателер болмасын, программа кодында болсын, немесе қолданушы тарапынан болсын, қате кездескен жағдайда программаны тоқтатып, сол жерінен қате туралы хабарлама шығарған дұрыс болып есептеледі. Өйткені кейбір қателер программаның орындалу барысында байқалмайды, бірақ нәтиже көрсеткен кезде нәтижелер қате болып шығады. Сондықтан алдын ала программа жазу барысында қателерді көрсетіп кеткен дұрыс болып есептеледі. Сақталатын процедураларды орындау барысындағы қателерді шығару үшін Rise Error инструкциясы қолданылады. Rise Error инструкциясының жалпы жазылу синтаксисі келесі түрде болады. Бұл жерде MCG ID және MCG STR деп отырғанымыз. Біріншісі бұл қате номері және қатенің хабарламаның өзі көрсетіледі. Одан кейін severity аргументінде бұл жаңағы қатенің қаншалықты маңызды екендігін көрсететін параметр. Одан кейінгі state деп отырғанымыз, ол да 0 мен 255 аралығындағы бүтін сан. Егер мысалға қандай да бір қолданушы қатесі бірнеше жерден шығатын болса, онда сол қатенің әрбір жолының номерін көрсетіп отырады. Одан кейін аргумент деген мысалы келтірілген шығарылып отырған қатеге байланысты бірнеше параметр мәндерін қабылдауы мүмкін. Мысалы, көрсетілген қатені қателер журналына жазу, немесе хабарламаны тікелей клиентке жіберу деген сияқты бірнеше мәндерді қабылдауы мүмкін. Мына жерде қате туралы хабарлама шығарудың мысалы көрсетілген. Жалпы бүгінгі дәріс бойынша осы. Әдебиеттерден өздеріңіз тағы да қосымша ақпараттарды қарап алсаңыздар болады. Дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.